Армысыз құрметті көрермен, бизнес арнайы эфирінде сұхбат, өздеріңізбен бірге мен Ернар Тайжан және біздің бүгінгі сұхбат алаңында эфирімізде қонақта Серік Султанов, Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл комитетінің уәкілі Серік Мырза, қайырлы күн. Қош келдіңіз. Ең әуелі уақыт тауып сұхбат алаңына келгеніңізге алғыс білдіреміз. Өзіңізбен бүгін көтеретін тақырып есірткі мәселесіне қатысты болмақ. Жалпы бұл тақырып қоғамның дертіне айналды десек артық етпейтін шығармыз. Ұлт саулығына тигізер кері әсері бір бөлек. Бұл туралы мемлекет басшысы да өз жолдауында айтқан болатын. Енді бұл төңірегінде үкімет қабылдаған 2025 жылға дейін есірткі бизнесіне және нашақорлыққа қарсы арнайы кешенді жоспарда бар. Енді бүгінгі таңда бұл есірткіге қарсы күрес қалай жүріп жатыр, атқарылып жатқан шаралар төңірегінде кеңірек тоқталып өтсек. Иә, мынау енді жаңа өзіңіз айтып кеткендей, өкінішке орай қазіргі таңда мына есірткі бизнес тем және нашақорлық деген маңызды проблема болып тұр ғой елімізде. Мысалы, біз жалпы біздің елімізде емес, бұл түгел әлемде проблемасы, бірақ өзіміздің елімізде де бұл өкінішке орай қазір проблема. Бұған бұл проблема шешу үшін, күресу үшін жаңағы мынау ішкі істер министрінің өзі жалпы бақылауда бұл мәселе, бірақ бұдан басқа да жаңа өзіңіз айтып кеткендей, жаңағы үкімет басшысының да жолдауында жыл сайын айтып отыр, біз тапсырмалар беріп жатыр. Жаңағы әкімшілік, президент әкімшілігінде басшылары да бізге биыл жылдың өзінде екі жаңағы жиналыс болды. Екі жиналысы да тек қана бізге емес, ішкі істер министрлігіне емес, түгел мына центральный аппараттың, орталық аппаратының мемлекеттік органдарына да беріп жатыр тапсырмалар. Жаңағы өзіңіз айтып кеткендей, былтыр сол 2023 жылғы кешенді жоспар қабылданды. Бұл кешенді жоспардың көзделген мәселелері тек қана жаңағы қайтып айтып кетейін, ішкі істер министрлігіне емес, бұл жерде түгел жаңағы орталық осы органдарға тапсырманы беріліп жатыр. Жаңағы жалпы нақты тоқтап кететін болсақ, жаңағы денсаулық сақтау министрлігінің бірден тәуелді адамдарды емдеу деген, профилактиканы өткізу деген сондай іс шаралар бұлар қолдағанда сондай оларға тапсырмасылар берілуге болған. Жаңағы есірткі енді бизнесі болғаннан кейін және қызметкерлерді тастағаннан кейін оны жаңағы заңсыз айналымнан есірткі алынғаннан кейін оның экспертизасы өтілу керек. Бірақ қазіргі таңда синтетика есірткі пайда болды ғой. Ол синтетика есірткінің жаңағы сараптамасын өткізу өте қиын. Неге десем, ол жаңа наркотик, жаңа есірткі. Сол таңда жаңағы мынау сол мәселені шешу үшін жаңағы таңда әділет министрлігі жаңағы именно сол сараптамалардың ішінде техникалардың материал технический моментті нығайту үшін сондай да тапсырмалар бар. Және ол тек қана мен екі мемлекеттік орынды айтып кеттім, бұдан басқа және жергілікті атқарушы органдарда біраз тапсырмалар беріліп отыр. Яғни бұл кешенді жұмыс талап етеді, яғни барлық аталған тек қана ішкі істер министрлігі ғана емес, бірнеше мемлекеттік органдарын жұмыстың нәтижесінің арқасында. Бұдан басқа жаңағы оқу ағарту министрлігі де бар, жоғарғы ғылым министрлігі де бар, солармен бәрімен атқару жұмысы осындай жұмыла жұмыстар атқарылып жатыр. Жаңа өз сөзіңізде айтып өттіңіз, синтетикалық есірткі деп, иә? Енді бұл жалпы соңғы уақытта әсіресе белең алып келе жатқан есірткінің түрі болып тұр ғой. Иә, оның басты ерекшелігі неде? Түсіну үшін, иә? Неліктен ол сондай жаңа танымал болып тұр бүгін? Ерекшелігі бірден оның анау бұрын айтып едік қой, традиционный наркотик деп, бұрын жаңағы марихуана дейміз ғой, жаңағы да біздің сосын героин деген, бұл соны қазір былай итермелеп өтті. Қазіргі таңда синтетикалық есірткі пайда болғаны, бұның бірінші мәселесі бұның арзандығы, бағасы қолжетімді болып тұр. Екіншіден бұның тез осында өндіру өзіміздің елімізде және лаборатория дейміз ғой, зертханалар өзіміздің елімізде пайда болып отыр. Сол мәселесі. Сосын жаңағы бұрынғы қазіргі таңда бізге тағы бір проблема не болды. Бұрын есірткіні және адамнан адам сатып бір біріне кездесіп сондай болатын болса, қазір бесконтактный способ деген пайда болды. Жаңағы есірткі сатып алушы адам есірткі сататын адам бір бірін көрмейді. Жаңағы интернет
арқылы және приложениелер бар ғой, қосымшалар бар. Ну, әлеуметтік желі қосымшалар бар. Солардың арқылы және оның ішіндегі Telegram деген және әсіресе Telegram деген. Қазір Telegram мен былтырдан бастап, ну, биыл жақсы уже жұмыс істеу бастап отырмыз. Олар бізге көмек етуде, және блокировка Telegram ба? Telegram каналы, иә. Блокировкаға қойып деген сияқты нелердің. Яғни Telegram өкілдері ма? Өкілдері, иә. Солармен ақырындап жұмысты мынау істеп келеміз. Одан басқа мынау енді Telegram болғаннан кейін енді мынау есірткі сататын адамдар да жол бір қолды тұрмайды ғой. Мен олар мындай жұмыс атап жатқанын көргеннен кейін жаңағы басқа да әлеуметтік желілерге желіге де кіріп жатыр. Жаңағы Instagram, Facebook дегендерге солармен де араларында ондай нелер де бар. Бірақ олар енді блокировка қоюға бізге жұмыс істеп жасалып отыр жақсы. Бұдан басқа жаңағы OLX дейміз ғой, рекламалық жарнамалық чаттар деген. Иә, былтырда, ну, былтырға дейін сол жерде көп жаңағы жастар өспірімдерге көрсетін болсақ, айтатын болсақ, мен алдын ала кетіп қалған шығамды, жастарларға айтатын болсақ, жаңағы закладчик дейміз ғой. Иә, ну, көбінесе бұл жерге өкінішке орай жастар түсіп қалады. Студенттер, оқушылар, 17-16 жастағы балалар, 17 жастағы балалар, және студенттер, бірінші екінші курстың студенттер көп түсіп отыр. Биылғы таңда 50-ден астам балалар түсіп қалды биыл. Бүгін 9 айдың ішінде. Толық емес 10 айдың ішінде. Сондай. Бұл өсім бар ма? Жыл сайын өсіп келе жатыр. Былтыр осындай уақытта жалпы деді бір 30-32 адам болса, биылғы 9 айдың ішінде, то есть толық емес 10 айдың ішінде уже почти 50 адам ұсталынып жатыр. Оның ішінде бәрі көбінесе жас балалар. Қалай енді олар мына торға ілініп жатыр? Торға ілініп жатқаны жаңағы мен айтып кеттім ғой, OLX деген нелерде, жаңағы Telegram дегенде жұмыс ұсынады ғой. Тез табылатын ақша, оңай табылатын ақша деп сондай сұхбаттар беріледі оларға. Сосын оның кіргені деген, бірақ жаңағы мен жаңа бір миф деген бар ғой, айтып кетейін, жаңа көп жерде айтылып жатыр ғой. Әлеуметтік желіде айтып жатыр, мынау жас балалар түсіп жатыр, білмегеннен түсіп жатыр, ақша табылса келгеннен түсіп жатыр деп. Оның шынымен онда бар шығар, бірақ мынау жұмысқа орналасқан кезде, жаңа курьер, закладчик болып жұмысқа орналасқан кезде олар қарайды. Оларға жұмыс ұсынған кезде олар кіреді ол сайтқа, арманға регистрациясын тіркеуін өтеді. Тіркеуін өткен кезде олар айтылады, сен осындай жұмыс атқарасың, сен жұмысың, болашақта істейтін жұмысың, заңға сәйкес келмейді, есірткі тартасың, сондай деп. Оны негізі айтылады, ол балалар біледі. Немен айналысып жүрген екен. Бірақ енді тезірек ақша табамын деген, оңай ақша табамын деген, енді сондай ойлар, баланың жас балалар болғаннан кейін біраз енді. Сонда қандай ақша ұсынады оларға? Енді оны қазір нақты айта алмаймын, бірақ жас өспейтін, жас балаларға енді жұмыс жүрген балаларға жақсы ақша ғой енді. Қандай болса да ақша, енді жақсы. Тез табам деген ақша. Енді осы ретте біз бәлкім бізді көріп отырған көрермен құлақ қағыс болсын, иә. Қандай жауапкершілік көзделгенін айтып өтейік. Мысалы, аталған закладчиктер деп отыр ғой, жалпақ тілмен айтатын болсақ, 50-ге жуық жаңағы жасты биыл. Закладчикті айтатын болсақ, жаңағы өзіңіз айтып кеттіңіз жалпы жарпақ тілмен. Закладчик деген ол жаңағы есірткі сатушымен бірдей. Жауапкершілігі бірдей, жаңағы сбыт дейміз ғой. Сбыт бірдей, оның айырмашылығы жоқ. Мына жайығын тастап кетті деген, ана тартатын, оны закладчик салды ма? Оны кейбіреу алды ма? Оны уже жаңағы қылмыстық жауапкершілігі бірдей. Оны 10 жылға дейін жауапкершілігін тартуы мүмкін. Оны кем дегенде, яғни 7 жылдан 5 жылдан бастайды. Сосын оны несіне байланысты? Жаңағы баптың қандай несіне келетіні, бірінші ме, екінші ме, үшінші ме бабына, және екі адам болды ма, үш адам болды ма, интернет желісімен пайдаланып нетті ме, сатты ма, оның соңын бәріне байланысты, оның сайын әрмәңгірте өсе береді. Бұл негізі есірткі таратуын, есірткі сатынуын, жаңағы есірткі айналуымен, заңсыз айналуымен, оның өмірден бас бостандығын, өмірге қайырылудан да ондай да бар. Санкциясы дейміз ғой, ажырайтып жатқанда санкциясы да. Қарастырылған. Енді біз бұл жерде өзіңіз айтып отырсыз, көбіне жас балалар барады, және жоғары жалақы төлейді деген жарнамамен, соған қызығады, жеңіл ақшаға қызығады. Сонда бұл жерде түпкілікті енді зерттеп көрдіңіздер ме? Аталған мысалы балалардың өздерінің общий бір картинасын көретін болсақ, иә, әлеуметтік жағдай ма сонда итермелеп тұрған? Әлеуметтік жағдай, иә, оны да ескере отыру керек, әлеуметтік жағдайын, иә. Көбінесе студенттер ғой, ауылдан келген, өңірлерден келген, Астана, Алматы деген сондай жерлерге, облыстық орталыққа өңірлерден келген студенттер көбінесе. Өз ақшасы жоқ, қалта ақшасы жоқ деген сондайлар түседі.
көбінесе. Сосын бір-екі не болды, жағдай болды, мынау бір-екі жігіттер балалар түсіп қалды. Жаңағы үйінде әкешесі жоқ, ел немесе шешесі бар, әкесі жоқ деген сияқты, қарамағында кішкентай бауырлар бар деген сондайлар да бар. Бірақ бұның ішінде де айтып кетеу керек, бұның ішінде жаңағы социальный уровень жақсы семьядан шыққан балалар да бар. Оны енді өз адамына, өзінің тәрбиесіне байланысты. Мен сөйтіп ойлаймын өз ойым сондай. Түсінікті. Жақсы, ендеше енді өңірге, өңірдің мәселесін өзіңіз бір шолып өттіңіз. Дегенмен де өңірдегі картина қандай бүгінгі таңда? Жалпы мысалы біз Елорда төңірегінде ғана емес, республика бойынша айтатын болсақ. Енді республика бойынша айтатын болсақ, жалпы республика бойынша 6000-нан астам жаңағы есірткі қылмысына қарсы схемалар қозғалған негізі. Оның ішінде жаңағы 1500-ден астам жаңағы сату дейміз ғой, сақтау деген бар, жаңағы 50-ден астам жаңағы зертханалар қабылданған. Бірақ конкретно былай нақты осы өңірде жағдай осындай болып отыр деп айтылуға келмейді. Неге десем, жалпы біздің еліміздің түгел жерінде бір қалыпты жағдай болып отыр. Бірақ енді ол жаңағы географический расположение дейміз, сосын жаңағы адамның әр өңірдің қаласынан тұратын жаңағы адамның көбіне байланысты ма қалай, және соған бәрі байланысты. Сосын если былай айтып кететін болсақ, Алматы қаласын алатын болсақ, енді ең үлкен қала ғой. Алматы қаласын алатын болсақ, ол жерде енді студенттер көп, студенттік қала ғой негізі былай. Сосын жаңағы мындай неде жұмыс істейтін адамдар көп, былай халыққа қызмет көрсеттін деген сияқты. Жалпы не емес, мемлекеттік қызмет емес, жай қызмет көрсеттін адамдар сондай жалпы көп. Сондай өнерлерде енді шынымен де біраз биіктеу көрсеткіштері. Түсінікті. Серік мырза, жаңа біз айта өткеніміздей, жалпы мына есірткімен күрес мәселесіне қайта оралатын болсақ, статистиканы сөз еттіңіз, бір көңіл көншітпейді, динамика сақталып тұр, тіпті жылдан жылға артып жатқанын байқаймыз, иә, закладчиктер мәселесін алатын болсақ. Одан бөлек енді әлеуметтік желілерді болмаса жаңалықтарды шолып өтсе, күнде бір зертханалар табылады, осы есірткі дайындайтын болмаса, жаңағыдай әйтеуір есірткіге қарсы бір ақпаратты көзіміз шолып өтеді. Дегенмен жоғарыда атап өткеніміздей белгілі бір кешенді жоспар бар, сіздерде жұмыс істеп жатсыздар, жаңа Telegram өкілдерімен байланысқа шыққан екенсіздер, Oldix-тің жаңа жарнама берушілерімен бір келісімге келдіңіздер. Алайда тыйылмай тұр. Енді не кедергі болып тұр? Жалпы есірткімен түптеп келгенде толық күресу, бәлкім бұл мәселені жою мүмкін бе? Бұл жою мәселені жою, және бас кезінде сұхбатымыздың басында айтып кеттім ғой, жалпы біздің елімізде емес бұл. Әлемдегі проблема. Бұны бірден басын жою деп оны айтуға ерте, айтуға қиын оны. Бірақ жұмыстары атқарылды. Енді ең біріншіден жалғыз мынау мемлекеттік органдармен емес, жалғыз мынау біздің жаңағы полиция қызметкерлерімен емес бұл мәселені шешу өте қиын. Жаңағы пайдалап отырып айтып кетейін дегенім, және балаларға қайтып оралатын болсақ, ата аналарға қадағалау, қарау деген ата ана жауапкершілігі бірінші. Балалар емен немен айналысып жүр, қазіргі таңда әлеуметтік желі деген не болып кетті ғой, бәрі телефонда, бәрі сол неде бар, интернетте бар деген сияқты. Соған қадағалап қарап, балаларыңыз немен айналысып жүр, артық ақшасы пайда болды ма, немесе жоғалып кетіп жүр ма, күнімен түнімен үйде қонбай деген сияқты немен айналысып жүр, сондай мәселеге қарау керек. Сосын жаңағы жай балаларға жеткізу. Біз өзіміздің енді шаралар өткізеді ғой, профилактика шаралар өткізеді. Жыл сайын 10 мыңнан астам профилактика шаралар өткізіледі. Тек қана мынау неде емес, оқу орындарда емес, жоғарғы білім оқу орындарда, жаңағы студенттермен, балалармен, жай средний образование дейміз ғой, жаңағы орталық мектептерін сол жерде де өткізіп жатырмыз мінекей. Бірақ одан басқа жаңағы мұғалімдермен де өткіземіз. Мұғалімдермен өткіземіз, оларға түсіндіріп айтамыз, неге қарау керек, қандай мәселеге қарау керек, қандай жаңағы нелерге қарау керек деген сияқты. Балалардың не істеп жүргенін байқайды ғой олар, енді мұғалімдер іште жүрген деген. Сосын жалғыз мұғалімдерді ғана емес, ата аналарға да айтамыз, не істеу керек екенін, қандай әрекет жасау керек екенін, балаларыңыз мүмкін сондай жағдай түсіп жатса деп. Соны енді қоғамдықпен бірлесіп істейтін нәрсе бұл негізі. Мүмкін сол кезде бұл проблема шешуге біраз таяп қаламыз, жетіп қаламыз деп ойлаймыз. Мұны түптеп келгенде жаңағы мәселе еді, жұмбыла көтерген жүк жеңіл, яғни бәрі қоғамның бірігуі керек. Бірігу керек, тек қана жай жүктеп қоймай, бір органда полиция бар, полиция қызметкерлерде ондай болмайды енді.
Сондықтан Серік Мырза, енді сөз соңында біздің эфиріміздің уақыты да шектеулі. Дегенмен өзіңізден білгім келіп отыр. Жаңа мына есірткі сатудың да жылдан жылға бір жаңа бір қалай айтсам болады, мысалы өзіңіз айттыңыз, бесконтактный түрлері пайда болып отыр, е? Бұрын-соңды болмаған бір жаңа сатудың тәсілдерін ойлап тауып жатыр. Қазір арадағы мысалы делдалдар да белгісіз. Одан сайын мысалы закладчик дегенді біз соңғы 3-4 жылда жиі еститін болдық. Ол туралы да бұрын білмейтін едік. Демек енді олардың да мына сату есірткі бір-біріне өткізу тәсілдері өзгерген сайын сіздердің жұмыстарыңызда не өзгеріп жатыр? Қалай сіздер заман ағынына сай қазір қандай бәлкім бір трансформация деймін, қандай өзгеріс әкеп отырсыз? Иә, және біз айтып кеткен заман жағына сай бізде орында тұрған жоқпыз енді. Жаңағы айтып кетейін, ішкі істер министрінің құрамында жаңағы есірткі қылмысына қарсы комитет енді құрылып жатыр. Оның алдында департамент болады. Сонда статусын көбейту деген, бекіту деген, сосын жаңағы құрылғаннан кейін жаңағы мамандар қазір ауылдамыз. Мамандар тек қана мына полиция саласында емес, полиция қызметкерлері емес, жаңағы журналистика саласында, жаңағы сіздерде де адамдар халыққа жеткізетін, жаңағы медицина саласындағы, жаңағы IT саласындағы сондай. IT өте маңызды. Өте маңызды қазір атанды. Киберқауіпсіздік. Иә, киберқауіпсіздік. Сондай мамандар қазір біз ауылда. Сонда тапсын, подготовительный момент дейді ғой, сондай жағдайлар қазір сондай шаралар жүргізуде. Яғни есірткімен қарсы күресте полиция да сақадай сай. Енді қоғамның жаңағыдай сіз айтпақшы бірнеше жаңа кеңестеріңізді айтып өттіңіз, осыған ата аналар құлақ асса дейміз, қоғам болып біріксек бұл мәселені бір күні тыйылатын күні алыс емес. Қадірменді көрермендер, естеріңізге салайық, бүгін эфирімізде қонақта болған Серік Сұлтанов Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі есірткі қылмысына қарсы іс қимыл комитетінің уәкілі. Біз есірткіге қарсы күрес тақырыбын бүгін сұхбат алаңында кеңінен талқылады. Қал әзірсіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз. Амандықта қайта қауышайық.